Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер. Курс атауы Қазақстанның 20-шы ғасырдағы тарихы. Білім беру бағдарламасы тарих. Пән оқытушысы Аликулова Нұрлыгүл Сапаққызы. Құрметті студенттер, бүгінгі біздің кезекті дәрісіміздің тақырыбы 1917 жылға екі революция кезеңіндегі Қазақстан. Тақырыптың негізгі қарастырылатын сұрақтарымыз Қазақстандағы қос үкімет және оның ерекшеліктері. Қазақстанның қоғамдық саяси дамуы, алаш қозғалысы. 1914 жылға басталған бірінші дүниежүзілік соғыстың салдарынан Ресей империясы үлкен дағдарысқа ұшырады. Яғни бұл дағдарыстар экономикалық және саяси дағдарыстар болды. Соғыстың салдарынан елдің шаруашылығы қирап, өндіріс орындары тоқтады, және жол қатынастары бұзылып, ауыл шаруашылықтары күйзеліске ұшыраған болатын. Міне осы жағдайлар жұмысшыларға және шаруаларға көп әсерін тигізді. Осыған сәйкес елде жұмысшылардың және шаруалардың үкіметке деген үлкен наразылықтары туындай бастаған болатын. Бұл дағдарыс патша үкіметінің 1917 жылғы ақпан айында құлауына себеп болды. Бұны біз тарихта ақпан төңкерісі деп атадық. Ақпан төңкерісі 1917 жылдың 27 ақпанында патша империясында патша үкіметін құлатып, елде буржуазиялық демократиялық республика орнатқан төңкеріс болған болатын. Ақпан революциясының жеңісінен кейін елде саяси жүйе сәл өзгеріске ұшырады. Көп деген оқиғалар, саяси оқиғалар кейін етек ала бастады. Революция өткізілгеннен кейін 1917 жылдың 28 ақпанда Рязневқа басшылығымен мемлекеттік дума комитеті құрылып, мемлекеттік және қоғамдық тәртіпті қалпына келтіру үшін іс-шаралар жүргізе бастады. 1917 жылдың 2 наурыз күні мемлекеттік дума уақытша комитеті және Петроград кеңес арасындағы келісім бойынша уақытша үкіметті құрды. Және осы кезеңде уақытша үкіметтің құрамын және олардың міндеттерін белгіледі және арнайы декларация қабылдады. Жаңадан құрылған уақытша үкіметтің құрамын мемлекеттік дума төменгіде етіп бекітті. Министрлер кеңесінің төрағасы және ішкі істер министрі етіп Князьлбовты, сыртқы істер министрі етіп Малюковты, әділет министрі етіп Керенский тағы басқалар тағайындалды. Және уақытша үкімет Ресей және оның құрамындағы халықтардың саяси, экономикалық, мәдени дамуын түпкілікті айқындайтын бүкіл ресейлік құрылтай жиналысын өткіземіз деп баяндап, оны 1917 жылдың күзі деп белгіледі. Сондықтан жаңадан құрған мемлекеттің атын уақытша үкімет деп аттау себебі осыған байланысты еді. Уақытша үкімет халықтың алдында көптеген міндеттерді орындауға уәде етті. Яғни олардың бірі діни, саяси, қарулы көтеріліс тағы басқа істер бойынша амиссия жариялау, сөз бен баспасөз бостандығын жария ету, ұлттық, діни және сословиялық шектеулерді жою, елді басқару формасын, конституциясын айқындайтын жалпыға бірдей жабық тікелей дауыс беру арқылы сайланатын құрылтай жиналысында тоқтаусыз дайындық жүргізуді, полицияны милициямен алмастыруды, жергілікті өзін-өзі басқару органдарына бағындыруды, тағы басқа демократиялық негіздерді басшылыққа алатыны туралы мәлімдеді. Сондықтан уақытша үкіметтің бұл қойған мәлімдемелері халыққа ұнай бастады. Уақытша үкімет өзінің айтылған мәлімдемелерінің кейбіреулерін орындауға тырысты. Олардың алғашқы қабылданған актілерінің бірі 1917 жылғы 20 наурызда Ресей азаматтарының құқығындағы діни наным-сенімге ұлтына қарай шектеулерді алып тастады.
Ал одан кейін 1916 жылы 25 маусымдағы патша жарлығының күшін жойып, елдегі братаналарды қара жұмысқа алуды тоқтату және 1916 жылғы көтеріліске қатысушыларға амиссия жариялау туралы шараларды қолға алды. Сонымен қатар жергілікті басқару органдары, азаматтық атқару комитеті, біріккен қоғамдық құрама атқару комитеттері сияқты атауларға ие жаңа басқару органдары құрыла бастады. Қазақстанда да міне осы уақытша үкіметтің билік органдары қалыптаса бастады. 1917 жылдың 5 наурызында дейін Қазақстанда қоғамдық негіздегі атқару комитеттері құрылды. Олардың алғашқылары болып, 1917 жылдың 3 наурызында Көкшетауда, 4 наурызда Қызылжарда, 5 наурызда Семейде біріккен қоғамдық ұйымдардың атқару комитеттері құрылды. Оларға әртүрлі әлеуметтік топ мүшелері мүше бола бастады. Мемлекеттік дума уақытша үкіметтің және үкімет билік органдарының құрылу туралы 5 наурызда арнайы қаулы жариялады. Осыған сәйкес елде жергілікті басқаруда жаңа елдің жаңа өмірінде көп деген өзгерістер болды. Яғни елде бұрынғы кезде болған ескі әскери губернаторлық, уездік, болыстық, ауылнайлық басқару жүйелері жойылып, олардың орнына уақытша үкіметтің облыстық, уездік комиссарлық басқару жүйесі, сонымен бірге облыстық, уездік, болыстық, ауылдық деңгейдегі азаматтық комитеттер және олардың атқару органдары қалыптаса бастады. Ал осы жылдың мамыр маусым айларында бұларға қосымша облыстық азық-түлік комитеті, жер комитеті, басқа да басқару органдары құрыла бастаған болатын. Және осы уақытша үкіметтің жаңадан құрылған басқару аппаратына қазақ зиялылары да атсалыса бастады. Олардың алғашқылары болып Әлихан Бөкейханов 20 наурыз күні Торғай облыстық комиссары қызметіне тағайындалды. Әлихан Бөкейханов ескі патшалық биліктің орнына келген уақытша үкімет жағдайындағы облыстық басшылыққа келген тұңғыш қазақ болған болатын, яғни алғашқы қазақтардың бірі болды. Кейін Әлихан Бөкейхановтың ұсынысы бойынша қазақ жастары уақытша үкіметтің басқару аппараттарына қатыстырыла бастады. Олардың бірі ретінде Қостанай уездік комиссары болып, 1-2 мемлекеттік думалардың мүшесі Ахмет Бірімжанов, Торғай облыстық уездік комиссары болып Ғұмар Алмасов, Ырғыз уездік комиссары болып Тобыл округтік сотының мүшесі Ғабдулла Теміров тағы басқан сынды ұлт зиялылары енгізіле бастады. Ал Мұхамеджан Тынышбаев болса, Жетісу облысындағы уақытша үкіметтің комиссары ретінде тағайындалған болатын. Міне бұл елдегі саяси ахуал, саяси жағдай, елде саяси партиялар мен қоғамдық ұйымдардың қызметін одан әрі дамуына өз ықпалын тигізді. Бұл кезеңде елде бірнеше ірі саяси партиялар жүргізіле бастады. Яғни олардың бірі эсерлер, яғни социал-революционерлер. Ресейдің социал-демократиялық жұмысшылар партиясы болды. Бұл социал-демократиялық жұмысшылар партиясы екі топқа бөлінді. Олар большевик, меньшевик. Яғни большевиктер билікке төңкеріс арқылы жетуді жақтаушылар болса, ал екінші меньшевик ашшылдар тобы бұлар төңкеріске қарсылар болды. Сонымен қатар кадеттер конституциялық демократиялық бағытта болды. Осылай елде саяси партиялар мен қоғамдық ұйымдар өмір сүре бастап, олар өздерінің саяси бағыттарын анықтай бастаған болатын. 1917 жылдың 4 наурызда Петропавлда қалалық дума мәжілісінде қоғамдық қауіпсіздік коалициялық комитеті құрылды. Ал 8 наурызда Петропавл уезінде Ертіс қалалық атқару комитеті, 9 наурызда Семей облыстық атқару комитеті, Зайсан және Петропавл, Көкпекті тағы басқа аймақтар
қалаларда уақытша үкіметтің жергілікті ұйымдары ұйымдастырыла бастады. Осы кезеңдерде ұлт зиялылары біріге отырып, 15 қазақ қайраткерлердің үндеу хаты жарияланды. Яғни бұл үндеу хатқа сол кездегі ұлт зиялылары Әлихан Бөкейханов, Дулат, Виктория Қолып, Жаман Мұрынов тағы басқалар қол қойды. Бұл үндеу хат өлкенің 15-25 мекен жайына таратылды. Бұл үндеу хатта олар негізінен үш бағытта баяндалды, яғни саяси бағыт, елдің демократиялық республика құруы жөнінде, және ел мүддесі, жер мәселесі, аграрлық мәселелерді қарастырды, және елді біріктіру туралы мәселелер қарастырылған болатын. Үндеу өлкенің барлық аймақтарына тарап, аймақтардағы халық, жұмысшылар, басқа да өкілдер үндеу қазақ қайраткерлердің үндеу хаттарын талдай бастады. Және үндеу хат басталған кезде оның алғашқы сөйлемі қазақтарға жаңарған Ресейдің еркін азаматтарына деп басталып, жаңа өмір туралы мәселелер қарастырыла бастады. Кейін Петроградта мұсылмандар кеңесі болды. Бұл кеңеске қазақ өлкесінен Құрбанғалиев, Бөкейхан, Сейдалин, Кенжин, Бұштаев тағы басқалар қатысты. Петроградта мұсылмандар кеңесінің шешімі бойынша мұсылман бюросын құру және бүкіл ресейлік мұсылмандар съезін шақыру туралы мәселелер қарастырылды. Осылай Ресей империясының құрамындағы мұсылмандар біріктіріле бастады. Жаңадан құрылған уақытша үкімет кезінде, яғни ел-елдерде сонымен қатар қазақ комитеттері құрыла бастады. Яғни қазақ комитеттері олардың арнайы съездері болды. Бұл съездер облыстық съездер деп аталды. Облыстық съездерде көптеген ірі өзекті мәселелер қарастырылды. Олардың іштерінде кең таралған мәселелердің бірі, яғни автономия құру, мемлекеттік құрылыс, жер, білім, әйел теңдігі, азық-түлік тағы басқа мәселелерді қарастырылды. Сонымен қатар, елдегі уақытша үкіметпен қатар, елде яғни жұмысшы шаруа садақ депутаттарының кеңесі құрыла бастады. Бұл кеңеске жұмысшылар және солдаттар, шаруалар мүше бола бастады. Сондықтан бұл кеңестің қалып өте көп қолдады. 1917 жылдың наурыз-мамыр айларында, яғни барлық қалаларда арнайы кеңестер құрылды. Бұл кеңестерде жұмысшылар, шаруалар өз мүдделерін қорғауға тырысты. Олар 8 сағат жұмыс күнін, еңбек жағдайын жақсарту, тағы басқа әлеуметтік мәселелерді көтере басты. Осылайша, яғни Ресейде пайда болған қос үкімет негізінде Қазақстанда да бірнеше үкімет қалыптаса бастады. Жалпы осы кезеңде Қазақстанда үш үкімет билігі орнады. Яғни ол уақытша үкімет, екінші кеңестер билігі және үшінші қазақ комитеттер қалыптасты. 1917 жылдың көктемінде барлық өлкенің барлық аймақтарында болған облыстық съездерде қазақ комитеттері заңды түрде бекітіле бастады. Олардың ішінде төрағалық жасаған ұлт зиялылары Итбаев, Әлібеков, Марсековтерді атап өтуге болады. Өлкеде құрылған қазақ комитеттері қазақ халықтарының құқықтарын қорғаушы ретінде қабылдана бастады. Олар ұлт мәселелеріне, қазақ ұлтына қатысты мәселелерді көп толғандырды. Олар елде тыныштық орнату, тәртіп орнату, милиция құру сияқты мәселелері уақытша үкіметтің негізгі көтерген мәселелерімен сәйкес келді. Бірақ қазақ комитеттерінің кейбір көтерген мәселелері уақытша үкіметтің әрекеттеріне қайшы болды. Олардың негізгілері қоныстандыру басқармасының қызметін тоқтату, жерді тартып алуға тыйым салу, қазақтардың жерді пайдалану құқығын кеңейту тағы басқа мәселелер болған болатын. Жалпы алғанда, бұл елде құрылған қазақ комитеттері ұлттық мүддені қорғауға тырысты.
Жалпы қазақ комитеттерінің қызметі ұлттық автономия құруға бағытталған немесе жасалған алғашқы саяси қадам болды деп те айтуға болады. Осы кезеңде 1917 жылдардағы осы уақытша үкімет, одан кейін кеңестердің құрылуы, қазақ комитеттерінің құрылуы кездерінде елде көп деген саяси партиялар мен ұйымдар құрыла бастады. Өлке саяси бағытқа қарай бет ала бастады. Олардың іштерінде құрылған бірнеше партиялар атап өтетін болса, негізінен елде құрылған саяси партияларға қазақ зиялыларымен қатар тыл жұмыстарында жұмыс жасап елге оралған жұмысшылар көп ықпал етті. Мәселен алатын болсақ, Орынборда құрылған Орынборда еркін дала ұйымы құрылды. Бұл ұйымға тыл жұмыстарында болған қазақ жігіттері мүше болды. Бұл еркін дала ұйымын Нәдір Төреқұлов басқарды. Сонымен қатар, омбыда бірлік ұйымы құрылды, оны Садуақас, Жұмабаев, Кемеңгер, тағы басқа тәрізді ұлтсиялар басқа. Бұл бірлік ұйымының өзінің негізгі басылымы болды, бұл басылым Балапан деп, журналы деп аталды, бұл журналдың негізгі редакторы шығарушысы Мағжан Жұмабаев болған болады. Ал Семейде жанар ұйымы құрылды. Бұл ұйымға Мұхтар Әуезов, Қаныш Сәтбаев, Жүсіпбек Аймауытов сияқты ұлт зиялылары басқарушысы болды. Олар Абай атты журналды шығарды. Ал Ақмола өңірінде Жас Қазақ ұйымы құрылды. Бұл ұйымның негізгі басшысы ретінде, ұйымдастырушысы ретінде Сейфуллин Серікбаевтарды атап өтуге болады. Жас Қазақ ұйымының негізгі басылымы Тіршілік деп аталды. Ал Қызылжар өңірінде Талап ұйымы құрылды. Бұл ұйымның басшылары Малдыбат, Қуанышев, тағы басқалар болса, Талап ұйымының негізгі басылымы Жаңа Заман газеті болды. Сонымен қатар Меркіде Тұрар Рысқұлов басқарған Қазақ жастарының революциялық одағы атты ұйым құрылды. Сонымен қатар Жас Азамат ұйымы жұмыс жасады. Яғни Жас Азамат ұйымының басшылары Мурзин Садуақас болды. Жас Азамат ұйымының Жас Азамат атты газеті басылымы жарық көрді. Сонымен қатар Оралда Жас Қазақ, Троицкіде Үміт, Көкшетауда Жас Ұран, Омбыда Демократияшыл оқушы жастардың кеңесі атты ұйымдар құрыла бастады. Бұл жаңадан құрылып жатқан ұйымдардың негізгі басты мақсаты яғни елдің экономикасын жақсарту, халықтың әлеуметтік мәселелерін қарастыру, сонымен қатар ұлттық мүдделерді құру бағыттарында жұмыс жасай бастаған болатын. Сонымен қатар жаңа айтып кеттік сөз барысында елде бұл саяси партиялардың ұйымдардың құрылуына бірден бір ықпал еткен ұлт зиялыларымен қатар тыл жұмысынан елге оралғандар болған болатын. Олар 1917 жылдың көктем мен жазында көптеген ұйымдармен кеңестерді құрды. Олардың ішіндегі ең ірі ұйымдар бұл қара жұмысшылар одағы болған болатын. Қара жұмысшылар одағы Верный қаласында ұйымдастырылды. Оның басшыларының бірі Роза Бахиев болған болатын. Роза Бахиев, Бабаев тағы басқалар болды. Кейін бұл ұйым өлкедегі ең ірі ұйымдарға айналды. Оның құрамына тек қана қазақ ұлтының өкілдері енген жоқ. 1917 жылы маусымда оның құрамына ұйғыр, татар, тағы басқа ұлт өкілдері еніп, олардың жалпы саны 600 адамға жетті. Кейін бұл одақ, яғни Садақ атты басылымдарды жарыққа шығарды. Ал Аякөз маңында солдаттардың мұсылман, орыс мұсылман ұйымы құрылды. Петропавлда жас арбакештер одағы құрылды. Ал Жаркентте жұмысшылар одағы құрылса, ал сонымен қатар кейінгі кезде енді жұмысшылардың құқықтарын қорғайтын арнайы кәсіподақтар да құрыла бастады.
Алғашқы кәсіподақтардың бірі ретінде 1917 жылғы наурызда құрылған, Семейде құрылған ұйымдастыру үгіт-насихат комиссиясын атап өтуге болады. Ал одан кейінгі келесі ірі құрылған кәсіподақтардың бірі 1917 жылы сәуірде Оралда құрылған жұмысшылар мен тау-кен жұмысшыларының кәсіподағы, сонымен қатар Гурьевтегі барлық мамандық жұмысшылардың кәсіподақтарын мысал ретінде алуға болады. Бұл кәсіподақтар да сол өнеркәсіп орындарында, өндіріс орындарындағы жұмысшылардың әлеуметтік жағдайларын қорғау мәселелерімен айналысқан болатын. Сонымен қатар алғашқы саяси партияларда жұмыс жасай бастады. Түркістан өлкесінде, оның ішінде Сырдария облысында, яғни Ташкентте жахеттердің ұлттық демократиялық қозғалыстардың күшімен Шура-и-Ислами немесе Ислам кеңесі атты партия құрылды. Бұл партияның басшысы Абду Рашид Ханов болған болатын. Жалпы партияның басты мақсаты түркі тілдес мұсылман халықтарын біріктіру, дін тұтастығын қалыптастыру, автономияға қол жеткізу болды. Шура-и-Ислами партиясының өзінің басылымы Шура-и-Ислами газеті болды. Кейін бұл партия жұмысына ұлт қайраткері Мұстафа Шоқай да араласқан болатын. Бірақ партияның өмір сүру ұзақтығы ұзаққа созылған жоқ, ол бұны 1918 жылы кеңес үкіметі таратып жіберді. Одан кейін келесі құрылған діни бағыттағы саяси партияның бірі Шура Улема партиясы болды, немесе бұны діни қауым мүшелері деп атады. Бұл 1917 жылы маусымда құрылған болатын. Партияға Лапин жетекшілік жасады. Кейін республика өлке көлемінде 300 партиясы, сонымен қатар, яғни Алаш партиясы тағы басқа саяси партиялар, яғни қалыптасып, елдегі саяси әлеуметтік мәселелерді қарастыра бастаған болатын. Құрметті студенттер, сіздерге бүгінгі дәріс бойынша үйге берілетін тапсырмалардың бірі осы Алаш партиясының құрылуы бағдарламасын және Алаш қайраткерлері туралы, Алаш қайраткерлерінің көзқарастары, 300 партиясы, 300 партиясының қызметі туралы мәселелерді қарастырып келесіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыз.